Қазақстандық білімгерлер үшін ақжолтай жаңалық. Қытайдың Далян шет тілдері университетінде Қазақстанда зерттеу орталығы ашылды. Игі шара Қытай Халық Республикасындағы Қазақстанның төтенше және өкілетті елшісі Шахрат Нұрышев пен Шымкенттегі Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің бастамасымен жүзеге асты. Қазақстанды зерттеу орталығы аспанасты ел азаматтарының қызығушылығын тудырып отыр. Орталықта қазақ тілін, қазақ әдебиетін және өнерін үйренуге ниет білдірушілер қазірдің өзінде аз емес көрінеді. Өткен екі елдің ағарту сала белсенділері өзара ақпарат алмасып, білім беру мен ғылыми байланыс орнатуды талайдан бері жоспарлап жүрген. Екіжақты байланыстарды жоғары сипатта жалғастыруда Қазақстан президенті Назарбаев және Қытай төрағасы Си Цзиньпин арасындағы тұрақты саяси диалог үлкен рөл атқарады. Қазақстан мен Қытай арасындағы достықты нығайтатынына сенім мол. Таяу келешекте осы аудиториядағы көптеген студенттер екі жақты ынтымақтастықтың басымдықтарын жүзеге асыруға барынша қатысады деп санаймын. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті Қытайдың жоғарғы оқу орындарымен әріптестік қатынастар тұру мақсатында белсенді жұмыс атқаруда. Биылдан бастап білім ордасындағы студенттер қытайша тіл сындырып үйренеді. Ол үшін аспанасты елі ұстаздарымен өзара келісім бар. Қытайдың оқытушылары келіп бізге жұмыс істейді. Біздің студенттерге қытай тілін береді. Қазір біраз осы бір-екі жылдың ішінде қытай тілін оқимын деген адамдар көбейді. Біздің жастар Қытайға, қытай тіліне, қытай экономикасына байланысты өздерінің қызығушылығын білдіріп жатыр. Сондықтан қазір біз сол осы орталық арқылы Қытайдың биыл 3 адам, ендігі жылы 6 адам мұғалымдар келіп қытай тілін үйретеді. Қазақ-Қытай қатынасын нығайтуға арналған орталықтың ашылу салтанатында тағы бір маңызды келісімге қол қойылды. Ол бірлескен Конфуций институтын құру жөніндегі игі бастама. Енді екі ел білімгерлері біріккен ғылыми конференциялар ұйымдастырып, магистратура мен докторантура бағдарламалары бойынша академиялық оқу жұмыстарын қолға алады. Гүлсанат Қалмырзақызы, Ерлан Тұралиев, Бағдаулет Разақ, Оңтүстік ақпарат.